Қайырлы күн. Мен Бурабай ауданы номер 8 мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Рамазанова Ақмарал Кабеновна. Бұл қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен 9 сыныпқа арналған. Сабақтың тақырыбы еліміздегі демографиялық жағдай. Сабақтың мақсаты әлеуметтік қоғамдық тақырыптар аясында айтылған сөздер мен термин сөздердің мағынасын түсіну. Орта көлемді прозалық поэзиялық шығармалардан үзінді тыңдау. Жаңа сөздермен танысу. Демографиялық жарылыс, демографический взрыв, халықтың өсімі, рост населения, демографиялық саясат, демографическая политика, жәрдемақы пособие, санақ, перепись. Ұдайы өсу дегеніміз не? Қазіргі демографиялық үдерістерге тән белгілерді атаңыздар. Тыңдалым тапсырмасы, бағалау критериялары, видео бойынша проблемалық сұрақтарға жауап беру. Дескриптор, видеоны мұқият көреді, негізгі тірек сөздерді анықтайды. Проблемалық сұрақтарға деректер арқылы жауап береді. Адам планетамыздың баға жетпес байлығы. Тұрғындар географиясы зерттейтін басты нысандар қатарына халықтың саны, оның құрамы, таралып орналасуы мен ұдайы өсу режимі жатады. Бұл мәселені этнография мен демография ғалымдары да зерттейді. Халық саны туралы нақты ақпарат ұйымдасқан түрде жүргізілетін халық санақтары нәтижесінде ғана белгілі болады. Халық санағы келісімді белгілі бір уақыт аралығында өткізіліп тұрады. Әрі, мұндай бір жолға есеп халықтың тууы, өлімі, некелесуі тағы басқа осы тәрізді мәліметтер алуға мүмкіндік береді. Халықтың ұдайы өсуі адамдардың ұрпақ ауысуы нәтижесінде жүзеге асып, оның саны, жастық және жыныстық құрамы өзгереді. Жер шары халқы алғашында өте баяу өскен. Мұны адамның табиғат апаттарына тәуелділігімен, жиі болған соғыстармен және жұқпалы аурулардың кең таралуымен түсіндіруге болады. Мысалы, 14 ғасырда Еуропаны жайлаған оба дертінен халықтың шамамен 20%-ға жуығы қырылған. 1984-1985 жылдарда болған құрғақшылық нәтижесінде Эфиопияда аштықтан миллиондаған адам қайтыс болды. Өндірістің жетілуі, адамдардың тұрмыс жағдайының жақсаруы және медицинаның алға басуы нәтижесінде дүние жүзі халқы жылдам қарқынмен өсе бастады. Әсіресе 20 ғасырда халық санының айрықша жылдам артуы байқалды. Мысалы, 1930 жылы жер шары халқы 2 миллиард адам болса, 1962 жылы 3 миллиард, 1976 жылы 4 миллиард, 1987 жылы 5 миллиард, ал 1999 жылы 6 миллиард адамға жетті. Қазіргі таңда дүние жүзі халқының саны 7 миллиардқа жеткен. Халық санының мұндай күрт өсуі демографиялық жарылыс деп те аталады. Бұл құбылыста адамның өмір жасының ұзаруы, сәбилер өлімінің азаю жағдайында туу көрсеткішінің өзгеріссіз қалуымен түсіндіруге болады. Дегенмен 1980 жылдардың ортасына қарай халық санының өсуі баяулай бастады. Бұл туу көрсеткішінің күрт кемуімен байланысты болды. Дамыған елдердің көпшілігінде халық санының өсуі тұрақтанып, кейбір елдерде, мысалы Ресейде табиғи өсу мүлде тоқтады, ал Жапонияда туу көрсеткіші төмендеу үстінде. Халықтың ұдайы өсуінің өтпелі түрлеріне келсек, олар туудың орташа мөлшерімен, өлімнің аздығымен және халықтың бірыңғай өсуімен сипатталады. Адамның өмір жасының орташа ұзақтығына елдегі экономикалық көрсеткіш, әлеуметтік тұрақтылық, экологиялық жағдай және денсаулық сақтау жүйесінің қызметі тікелей әсер етеді. Қандай жағдайларға байланысты? Демографиялық жарылыстың себебі неде? Адамның өмір жасының ұзақтығына тікелей әсер ететін қандай факторларды білесің? 4 сөйлем әдісі бойынша түйінді ойларын жаз. Пікір, дәлел, мысал, қорытынды.
Келесі ереже сабақтас құрмалас сөйлемнің түрлері және шылаулары. Мұқият қарап, дәптерлеріңе жазып алыңдар. Түсініп алыңдар. Өзара бағалау, бас бармақ әдісі. Рефлексия, ББІ кестесі. Білемін, білгім келеді, үйрендім. Үйге тапсырма. Біздің еліміздегі демографиялық жағдайды жақсарту үшін қандай шаралар жүргізер едіңіз? Тақырыбына 30-40 сөзден тұратын эссе жазу. Назарларыңызға рахмет. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.